Исатай ауданында тоғызқұмалақты ойнай алмайтындар кемдегем. Онда екі адамның басы қосылса, білекті сванып алып, ұлттық ойында ойнауға кірседі екен. Нәтижесінде көшпелі елден қалған мұра қайта жаңғырып, ұрпақтан ұрпаққа жалғасын тауып келеді. Исатай ауданында тоғызқұмалақ ойынның тамыр жаюына Маралбек Хасановтың тікелей қатысы бар. Ол 2000-ші жылдардың басында ұлттық ойынды өзі үйреніп, кейін мектеп оқушыларын баулай бастайды. Оқушылардың спартакиадасына қатыстық, жүлделі орындарға ие бола бастадық. Кейіннен шеберлігімізді жетістіріп, үлкен жетістіктерге жеттік. Атап айтар болсақ, аудан әкімінің ауыс болу кубогын қатарынан 3 рет жеңіп алып, өзіміздің мектепке мәңгіге қалдырдық. Аудандық құрамында облыста ауданның намысын қорғаса, 2 шәкіртіміз республикалық дәрежедегі жарыстарға қатысып қайтты. Қазір отбасымен ойнайтын отбасыларда шығып жатыр. Атап айтар болсақ, Бөкеновтер әулеті, Қалижановтер әулеті, Үмбетовтер әулеті осы тоғызқұмалақтың қыр-сырын меңгеріп, өздерінің ұл-қыздарымен бірге ойнап жүр. Нарын ауылының тұрғыны Талапбек Үмбетов тоғызқұмалақты отбасы болып ойнауды дағдыға айналдырған. Балалары кішкентай кезінен бос уақыттарында қарсылас жұп болып ойнап, шеберліктерін шыңдаған. Жүлделерден де құр алақан емес. Өзімізде бала кезде неше түрлі ұлттық ойындардың барлығына қатысып, жарыстарға қатысып жүрдім. Одан кейін отбасылы болғаннан кейін балдардың барлығына 10 жасынан бастап осындай тоғызқұмалақ ойындарын қолдан құрастыру арқылы үйрете бастадық. Содан мектептен неше түрлі жарыстардың барлығына тоғызқұмалақ, волейбол, күрес дейтін сияқты жарыстардың барлығына қатысып жүрді. Баламның үлкені Айтілек, ол тоғызқұмалақ ойынынан бірінші орын алып келді аудан бойынша. 10 жасымнан бастап қатысып келем осы мектепте аудандық жарыстарда. Осы 2019 жылы бізде мектепте өткен болатын аудандық тоғызқұмалақтан біріншілік. Сол кездерде бастап көріне бастадым, бірінші орынды алып. Осы жақында да карантиннің режимге байланысты тоғызқұмалақ онлайн өтті. Сол онлайннан да осы Нарын орта мектебі осы бірінші орын алған болатын. Содан бастап осы диплом, медальдардың бәрі осы тоғызқұмалақтан келген дипломдар. Қазақтың көнеден келе жатқан ұлттық ойыны тоғызқұмалақта 162 тас болады. Ойында қарсыластың тасын жұптап жеу арқылы жеңіске жетеді. Ержан Шеруенов, Исатай ауданынан.